Саламатсыз ба, билим алушылар. Бүгүнкү такырыбыбыз виртуалды корголгон каналдарды куруу нускалары. Дарс максаты: акпараттын каупсуздугун камтамасыз этүү максатында эң тиймдүү нусканы таңдауды үйрөнүү. Негизги карастырылатын сөздөр: виртуалды туннелдер, виртуалды корголгон канал, туннель, ашык канал, маршрутизатор, провайдер. Дәріс сұрақтары: виртуалды қорғалған каналдар сызбаларының түрлері. Екінші сұрағы: VPN қауіпсіздігін қамтамасыз ету әдістері. Виртуалды қорғалған каналдардың сызбаларының бірнеше варианттары бар. Ақпараттың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында ең тиімді нұсқа мынадай: қорғалған туннельдің соңғы нүктелері, қорғалатын хабарлама ағынының соңғы нүктелеріне сәйкес келуі керек. Дегенмен, бұл нұсқа ресурстық шығындардың көбеюіне әкеледі. Бұл жағдайда VPN құрудың түрлері әрбір клиенттің компьютерлеріне орнатылуы тиіс. Егер де виртуалды желге кіретін жергілікті желі ішінде трафик қауіпсіздігі қажет болмаса, онда қорғалған туннельдің соңғы нүктесі ретінде экран аралық желілерді немесе шекаралық маршрутизаторларды қолдануға болады. Егер де жергілікті желі ішінде хабарламалар ағыны қорғалған болу керек болса, онда туннельдің соңғы нүктесі ретінде компьютер қолданылуы керек. Алыстатылған қолданушының жергілікті желісіне қол жеткізуде осы қолданушының компьютері виртуалды қорғалған каналдың соңғы нүктесі болуы керек. Сонымен қатар, кең таралған нұсқа туннель пакеттер коммутациясы мен ашық желі ішінде, мысалы, интернетте қойылады. Бұл нұсқа қолдану ыңғайлығымен ерекшеленеді. Бірақ қауіпсіздік деңгейі салыстырмалы түрде төмен. Мұндай туннельдің соңғы нүктесі ретінде әдетте интернет провайдерлері немесе жергілікті желінің шекаралық маршрутизаторлары қолданылады. Туннель жергілікті желілерді біріктіруде тек интернет шекаралық провайдерлер арасында немесе жергілікті желі маршрутизаторлары арасында жасалады. Осы нұсқа бойынша құрылған виртуалды жеке желілер масштабталуы немесе басқарылуы мүмкіндігінің жоғарылығымен ерекшеленеді. Мына схемада виртуалды жеке желінің қарапайым нұсқасын құру түрі көрсетілген. Виртуалды жеке желіні VPN құрастыруда бір желіге бірлестіру мақсатында пайдалануға болады. Ол үшін басқа желіні пайдалануға жет, мысалы, интернет. Виртуалды жеке желі мұны интернет немесе басқа қоғамдық желілер арқылы туннель секілді байланыс жасап жүзеге асырады. Бірақ та желі қауіпсіздігі және мүмкіндіктері жеке желідегідей болып тұра береді. VPN бұл қоғамдық желі арқылы, мысалы, интернет арқылы жеке бір желіге қосылу әдісі. Мысалы, сіздің мекемеңіз интернет арқылы сіз дүниежүзі қор көздеріне қол жеткізе алатынын біз білеміз. Егер сіздің компьютеріңізде және мекемеде өте жылдам кабельдік немесе цифрлық жазылушы желі DSL сияқты интернет қосылуы болса, толық интернет жылдамдығымен байланыс жасауға болады. Аналог модемдерге қарағанда осындай қосылудың жылдамдығы бір талай артығырақ болады. Мына схемада маршрутизатор негізіндегі VPN көрсетілген. Берілген суретте екі жергілікті желілердің маршрутизаторлары қолдана отырып ортақ желі құруы келтірілген. Маршрутизаторлар жергілікті желі шекарасында орнатылған. Жергілікті желіден шығатын барлық ақпарат маршрутизатор арқылы өтетіндіктен осы маршрутизаторға шифрлау амалдары енгізіледі. Маршрутизаторлар нарығында сөзсіз жетекші Cisco Systems компаниясы болып табылатыны барлығымызға белгілі.
Cisco маршрутизаторлары IOS бағдарламалық қамтамасыздандыруды және L2TPI және IPsec хаттамаларын қолдайды. Жіберілетін ақпаратты қарапайым шифрлаумен бірге Cisco маршрутизаторлары VPN функцияларының идентификация және кілттермен алмасу сияқты басқа түрлерін қолдайды. Келесі түрі VPN нұсқасының ол аппараттық құралдар негізіндегі VPN. VPN-нің мұндай түрі жоғары өнімділікті қажет ететін желілерде қолданылуы мүмкін. Берілген өнім тасымалданатын деректі 100 мегабит секунд өткізу қабілетімен ағынды өткізе алатын аппараттық шифрлауды қолданады. IPRO-VPN, IPsec хаттамасын және кілттерді басқару механизмі ISAKMP-OAKLAY қолдайды. Және де бұл өнім тораптық адрестер құралдарын аударуды қолдайды және бранд мауэрлер функциясын қосатын арнайы модульмен толықтырыла алады. Бранд мауэрлер деп отырғанымыз бұл жерде желіаралық экрандарды айтып отыр. Желіаралық экран өз кезегінде сүзгілеу функциясын атқарады. Аппараттық құралдар негізіндегі VPN-ді мына схемадан көруге болады. Берілген суретте VPN аппараттық құралын қолданып, құрылатын VPN желісі көрсетілген. Аппараттық құрал жергілікті желі мен маршрутизаторлар арасында орнатылған. VPN-нің адрестік кеңістігінің тәуелсіздігі клиент желісінің конфигурациясының ыңғайлылығы және қауіпсіздік тәсілі болып табылады. Мұнда клиенттер бір-бірінің адрестік кеңістік жері туралы ештеңе білмеу, ал провайдердің өзіндік адрестік кеңістігі бар магистралі қолданушыларға белгісіз болуы керек. Бұл жағдайда провайдер желісі шабуылдан және өз клиенттер әрекетінен қорғалған. Яғни VPN-нің қызметтерінің сапасы жоғары болады. VPN күрделілігі, құны, құру құны, модификациясы оның сәттілігін көрсетеді. Клиенттер мен провайдерлердің бұл сұраққа пікірлері әртүрлі. VPN-нің бір типі клиенттен бастапқы және қосымша шығындарды көп қажет етеді және желі жұмысында қолдауда қиын болады, ал провайдер үшін қарапайым болуы мүмкін. Бұл жағдайда қызмет бірнеше арзан және керісінше, егер VPN технологиясы бүкіл шаруашылықта провайдерлерге жүктесе, клиенттің өзі маңызсыз болып қалады, ал провайдер қызметінің құны өседі. Тапсырушылар кез келген нұсқаларды құру үшін екі негізгі шығындарды ескеруі тиіс: инсталляция және эксплуатацияға кеткен шығындар. Және сонымен қатар провайдер қызмет көрсету ақысы. VPN қауіпсіздігін қамтамасыз ету әдістерін айтатын болсақ, ол құпиялық, тұтастық, қол жетімділік, аутентификация, авторизация, абоненттердің аутентификациясы, ақпараттың жағы құпиялығы, тұтастығы, аутенттілігі, авторизация мен қол жеткізуді басқару болып табылады. Осылардың әр қайсына тоқталатын болсақ, құпиялық бұл VPN қорғалған каналдары бойынша мәліметтерді беру процесінде мәліметтер тек қана заңды жіберуші мен алушыға мәлім болу кепілдігі. Тұтастылық VPN қорғалған каналдары бойынша мәліметтерді беру процесінде жіберілетін мәліметтердің сақталу кепілі. Кез келген өзгертулер, жаңартулар, бұзу немесе жаңа мәлімет құру жағдайлары көрініп қалады және заңды қолданушыға мәлім болады. Қол жетімділік VPN функциясын орындайтын легалды қолданушыларға
әр уақытта қол жетінде болып тұру мүмкіндігінің кепілдігі болып табылады. VPN мүмкіндіктерінің қол жетімділігі кешенді көрсеткіш болып табылады. Келесі әдісі ол аутентификация деп айтатын болсақ, аутентификация бір қолданушылық немесе көп қолданушылық парольдер, шифрлық сертификаттар, смарт-карталар, қатаң аутентификация протоколдары негізінде құрылады. Және VPN байланысын тек заңды қолданушылар арасында ғана құруды қамтамасыздандырады және VPN мүмкіндіктеріне қажетсіз адамдардың қол жеткізулерін болдырмайды. Авторизация өзінің аутенттілігін, заңдылығын дәлелдеген барлық абоненттерге әртүрлі қызмет түрлерін көрсетеді. Авторизация және қол жеткізуді басқару бірдей әдістермен іске асырылады. Абоненттердің аутентификациясына тоқталатын болсақ, бұл процедура, аутентификация процедурасы заңды қолданушылар үшін кіруге рұқсат береді және қажетсіз адамдардың желіге кіруінің алдын алады. Ақпараттың құпиялылығын, тұтастығын, аутенттілігін қамтамасыз ету бойынша мәселесі берілетін ақпараттың санкцияланбаған оқылуы мен көшірмеленуінен қорғау дегенді білдіреді. Ақпараттың құпиялығын сақтау үшін шифрлеу әдісі қолданылады. Авторизация және қол жеткізуді басқаруды тоқталатын болсақ, бұл VPN желісінің кілтті қауіпсіздік компоненті компьютерлік ресурстарға қол жеткізуді тек авторизациядан өткен қолданушылар ғана ала алатындығын білдіреді. Ал авторизациядан өтпеген қолданушыларға бұл ресурстар қол жеткіліксіз болып табылады. Виртуалды қорғалған желілерде берілетін мәліметтердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін мынадай мәселелер шешілуі тиіс деп қорытындылай айтатын болсақ, онда, бірінші, байланыс орнату барысында абоненттердің өзара аутентификациясы, берілетін мәліметтің құпиялылығын, тұтастығын және аутенттілігін қамтамасыз ету, келесі, авторизация және қол жеткізуді басқару, және желі периметрінің қауіпсіздігі және заңсыз пайдалануды табу, және желі қауіпсіздігін басқару болып табылады. Сабағымызды осы тұжырымдамалармен аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет.